Қоғамда қайырымды жандар мен қайырымдылық қорлар көбейіп келеді. Атап айтсақ, халықаралық дүние руханият қоғамдық бірлестігі мүгедек балалардың денсаулығын түзетуде өз үлестерін қосып келеді. Аталған қайырымдылық қордан қаржылай көмек алып, емдік шара көрген мүмкіндігі шектеулі балалардың санын артып келеді. Бүгінде бұл ұйым 9 миллион 900 мың теңге көлемінде балаларға көмек көрсеткен. Аталған көмекке қол жеткізген аналардың бірі Гүлдана Анарбаева, Сарыағаш қаласының тұрғыны. 5 жастағы қызы сырқат болып туылған. Алғашында оған сары ауру деген диагноз қойылған. Бүгінде баланың арқасы тырысып, икемге келмей қиналады. Жалғызбасты ана баланың ем-домына кейде қаржы жетпей қалатындығын алға тартады. Осындай қиын сәтте көмек қолын созған халықаралық дүние руханият қоғамдық қорына өз алғысын жеткізді. Реабилитацияларға барамыз. Одан Ташкентке 3 ай сайын емделіп отырық. Кеше келдік мен. Менің қарғы қолды алып кеше кеп отырмын. 6 ай сайын мына қасиет жолға жатамыз. Көшеде балаларды көріп қалып, солардан номерін алып, осы жердің бастығымен Жәнібек ағаймен сөйлестім. Сол осы жердің адресін айтты. Ондай-ондай. Кейін қыздардан да сұрап, осы жерді тауып алдым да. Келгем. Көмек береміз деді, көмек берді, бүгін алдым мен ақшасын. Аталған ұйымда еріктілерден жасақталған жастар да игі іске өз үлестерін қосуда. Олардың бала екеніне қарамастан ерікті екенін ескерсек, ата-аналарының рұқсатымен бос уақыттарында ғана көше аралауға шығады екен. Біз өзіміз осы сәбилердің еміне қаржылы көмек жинаймыз ата-аналарымыздың рұқсатымен. Біз өзімізге халықтың сенбеуі мүмкін, бірақ алайда біз осы сауапты іс жасап жатырмыз бір жағынан. Біз осы халықтың бізге сенуін қалаймыз. Халықаралық дүние руханият қоғамдық қорында 100-ден аса ата-ана кезекте тұр. Барлығының мәселесі бауыр еті балалардың аяққа тұруы. Бүгінде сол ата-аналардың 45-іне қаржылай көмек берілуде. Көрсетілген көмектің жалпы соммасы 9 миллион 900 мың теңгені құрайды. Бұның басқа қордан, бұл қордың айырмашылығы басқа қорлардан 2 апта сайын жаңартылып отырады. Яғни сал ауруына шалдыққан көмек көрсетілетін балалар 2 апта сайын жаңағаны қорапшаның сыртына суреті жапсырылады деп жатырмыз қой. Сол сурет ауыстырылып отырады. Яғни әр 2 апта сайын жиналған қаражат осы балаларға көмек ретінде аударылып отырады. Одан бөлек материалдық болсын, жаңағы үйіне барып, үй жағдайымен танысып, азық-түлік болсын, басқа да материалдық тұрғыда көмектер де беріліп жатыр. Ресми деректерге сүйенсек, бүгінде елімізде сал ауруына шалдыққан балалардың санын артқан. Мұндағы қор өкілдері кезекте тұрғандардың басын бөлігі өмір есігін аша сала тағдыр тауқыметіне тап болған сәбилердің ата-аналары екендігін айтады. Айта кетейік, аталған қордан көмек алғысы келетін ата-аналардан заңды түрде барлық құжаттар сұралады. Содан кейін ғана олар кезекке қойылып, кезегі келген сәтте жиналған қор есепшоттарына аударылып отырады. Гүлжамал Рүстемқызы, Антон Семенов, Роман Пірімқұлов, Нарньюс.